Мына 16 мен 20 қараша айында Өзбекстанда, Ташкент қаласында Азия біріншілігі өтеді. Жастар арасында, жасөспірімдер арасында. Жоспарымыз жақсы күресіп, алтында, күмісте, қолада болады деп соған сенем. Оның алдында біз әлем біріншілікте күресіп келдік. Жасөспірімдер арасында алтында бар, күмісте, қолада бар. Жастар арасында 2 қола медальмен келдік. Биылғы қойған мақсаттар орындалды деп есептеймін. Балаларды біліп, бізге де, бәрімізге де жеңіл болады деп ойлаймын. Болашақта жұмыс істеуге. Мен Баймахамбетов Мейірлан, жасөспірімдер арасында Қазақстан Республикасының жаттықтырушысымын. Қазір бізде Астана қаласында жекпе-жек спорт сарайында жасөспірімдер және жастар арасында бірлескен оқу-жаттығу жиыны өтіп жатыр. Алдағы Өзбекстан елінде Ташкент қаласында өтетін Азия чемпионатына дайындығы өте тамаша, жақсы өтуде. Алдағы жарыста тек спортшыларымыздан үлкен үміт күтеміз, жақсы нәтиже күтеміз. Алла қаласа, осы Азия чемпионатында көбірек алтын және жүлделі орындарға ілігеміз деп үміттенеміз.